Бүгін таңертең неліктен ояндыңыз? Бір сәт ойланып, бүгін таңертең төсекте не үшін тұрғаныңызды саралап көріңізші. Таңертең неге оянасыз, жылы төсекті тастап не үшін тұрасыз? Ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бір ісі артық. Бұл ескі мақалдың мәні өте зор. Сіз таңертең будильникті өшіру арқылы өміріңізге, сол күніңізге, арманыңызға қарсылық танытасыз. Осыдан-ақ сізді қандай негатив энергия қоршайтынын біле жүріңіз. Депрессияға ұшыраған көптеген адамдар өздері үшін күннің ең қиын бөлігі таң екенін мойындайды. Олар әрең тұрады. Бізге қанша сағат ұйқы жеткілікті? Ұйқы ұлттық фондының зерттеушісінде 9 сағаттан артық ұйқы зиян, тіпті мұнша сағаттан артық ұйықтайтын адамда ауру белгілері болуы мүмкін. Қалай сергек оянуға болады? Сіз ұйқыңыз қану үшін 8 сағат керек деп ойлап, бірақ түннің бір уағына дейін жүріп қалдыңыз да ертеңіне 6 сағат ұйықтайтын болдыңыз. Жатар алдында мен 8 сағат ұйықтауым керек, ал мен бар болғаны 6 сағат ұйықтайын деп тұрмын. Ұйқым қанбайтын болды ғой, таңертең басым ауырып оянатын болды деп ойласаңыз, таңертең оятқыштың дауысын естігенде әрине өзіңіз ойлағандай бар болғаны 6 сағат ұйықтадым, шаршап тұрғаным-ай деген оймен тұрасыз. Адамның миы мен денесінің арасында тығыз байланыс бар. Егер сіз жатар алдында маған 6 сағат ұйқы жеткілікті, осылай 6 сағат ұйықтауға мүмкіндік берген Құдайға шүкір деп жатсаңыз, сергек оянасыз. Ал ұйқым қанбайтын болды деп жатсаңыз, 9 сағат ұйықтасаңыз да ұйқыңыз қанбайды. Сізге қанша сағат ұйқы жеткілікті екенін шешетін әрине өзіңіз. Оятқышты қайта-қайта өшіруден сақтайтын 5 теңгелі стратегия. Жатар алдында ниетіңізді дұрыстап алыңыз. Таңертең ерекше көңіл-күймен оянып, жаңа күнді жақсы өткізуге ниеттеніңіз. Ал түнде сұмдығын-ай, маған таңертең 6-да тұру керек деп жатсаңыз, оятқыш шырылдағанда 6 болып қалғаныма деп көңіл-күйіңіз түсіп оянатыныңыз анық. Будильнигіңізді төсегіңізден алысқа қойыңыз. Егер оятқыш жаныңызда тұрса, автоматты түрде өшіріп, ұйқыңызды ары қарай жалғастыра беруіңіз мүмкін. Сондықтан алыста тұрғаны жақсы. Оны өшіру үшін амалсыз тұрасыз, бірақ қайта жатып ұйықтағыңыз келуі мүмкін ғой. Онда тісіңізді тазалаңыз. Оятқышыңызды өшіре сала тісіңізді тазалауға кірісіңіз. Сонда сіз денеңіздің оянуына уақыт бересіз. Бір стакан су ішіңіз. Таңғы уақытта су ішу өте маңызды. 6-7 сағат сусыз қалған денеңізде ылғалсыздық болып, ол шаршап тұруы мүмкін. Жалпы басқа уақытта да көбірек шаршайтыныңызды байқасаңыз, ұйқыға емес су ішуге ұмтылыңыз. Спорт киімін киіңіз. Таңғы жаттығу да өте маңызды дүниелердің бірі.